кеш жарық қадірлі көрермен қауым эфирде ашығын айтайық хабары бүгінгі бағдарламамызға ел президентінің жаңа қазақстан жолдауы оның ішінде маңызды құжаттағы экономикалық басымдықтарға тоқталатын боламыз мемлекет басшысы бұл жолдаудың мән маңызы айырқша екендігін алға тартты оның арқалайтын жүгі бір жылмен шектелмейді ауқымы кең да бүлек болады деді біз алдымызға биік мақсаттар қойып отырмыз бірге жаңа қазақстанды құруға кірістік атап өткен болатын талғат аға студиямызға қош келдіңіз Не бүгінгі тақырыбымызды айтып өттік жалпы әуелі бастап қосырағымызды осы салын саланы қамтыған ә, сараланған салмақты стратегиялық жоспарда айтылған басымдықтардан қандай әсер алдыңыз Сөмен бөліссеңіз енді бүгінгі қасым жомарт кемелұлы тоқаевтың еліміздің президентінің қазақстан халқына жолдауы ол парламенттің екі палатасының алдында ә, тікелей эфирде бүкіл жариялауымен өте жақсы деңгейде өтті жоғарғы деңгейде ә, мен өзім ә, экономист маман ретінде күткен үміттенген ә, ә, біраз үміттерім болған ә, солардың көпшілігі көп үлкен бөлігі орындалды деп айтуға болады яғни президенттің жолдауы біздің көңілімізден шықты әсіресе мына сол негізгі несі ә, тақырыбы со, саяси реформалар болған яғни еліміздің саяси басқару жүйесін реформалауға бағытталған ұсыныстары көңілден шықты яғни о енді ол кісі қасым жомарт Кемел өзі кәсіби дипломат болғаннан кейін өте жаңағы шалт қадамдар жасамай біртіндеп жаңағы жұмсақ түрде реформаларды бастайтындығын яғни өзінің үндеуінде соның ішінде жаңағы парламент реформалау ә, бұрынғы партиялық сайлау жүйесіне біртіндеп аралас сайлау жүйесіне яғни жетпіс партиялық тізіммен қалған 30 проценті бір мандатты мажоритарлық режиммен жаңағы тәртіппен сайлау жүйесіне көшу одан кейін сенаттың өкілеттіліктерін азайту ә, есесіне мәжілістің ә, жаңағы өкілкт өкілеттіліктерін көбейту ә, одан кейін жалпы мәслихаттардағы сайлауды, облыстық қалалық аудандық деңгейдегі мәслихаттарды сайлауларды барлығын жаңағы бір мандатты сайлау округтері арқылы ә, сайлау ұсынылды бұл өте дұрыс қадам деп есептеймін және ең басты бұл жерде айтылған қасым жомарт кемелұлы тоқаевтың басты идеясы ол супер президенттік басқару формасынан елімізді президенттік парламенттік басқару формасына көшу яғни бұл дегеніміз президенттің қолындағы шексіз абсолютті билікке тақау билікті азайтып соның есесіне ол биліктің бір бөлігін өкілеттіліктердің бір бөлігін жәңа заң шығарушы орган парламентке соның ішінде мәжіліске біртіндеп өткізіп беру және облыстық қалалық аудандық мәслихаттарға да олардың жаңағы мына ә, елді басқару жүйесіне саяси жүйесіне ықпалын арт, арттыру және атқарушы органдардың қызметін қадағалап отыру функцияларына күшейту міне бұл негізгі біздің күткен біздің үміттенген саяси реформаларымыздың қатарында одан кейін мына саяси партиялар мен қозғалыстарды тіркеу ә, тәртібін жеңілдетуге ұсыныс жасады бұрынғыдай жаңағы жиырма мың адам емес енді бес мың адам қолы жиналса партия тіркеу партияны тіркеуге және ол тіркеу тәртібін оңайлату жағына қарай yani, жалпы біз жаңағы бұрынғы нұр отан партиясы қазіргі аманат партиясының монополиясынан құтылуымыз керек жалпы қасым жомарт кемелұлы ол туралы да айтты біз саяси және экономикалық монополиялар мен олигополиялардан біртіндеп құтылып бәсекелестік ортаны қалыптастыруымыз керек саяси де болсын Ә, экономикалық жүйеде қаржылық жүйеде болсын бәсекелестікті қолдауымыз керек сол кезде ғана еліміз экономикасы әлеуметтік саласы саяси жүйесі рухани жағынан да бәрі алға басады жақсы рахмет алғаш жұмабекұлы тағы да бір сөзінде мемлекет басшысы ұлттық валютаның тұрақтылығын қамтамасыз керек дегенді алға тартты баса айтты оның үстіне жаңағы есеп комитетінің орнына жоғары аудиторлық палата құруды осы тұрғыда өзіңіздің ойыңызбен бөлісіп кетсеңіз иә бұл енді ұлттық валюта теңгенің пәрмені ол кез мемлекеттің экономикалық қаржылық жүйесінің негізі болып табылады ұлттық валюта болды ұл жалпы экономиканың қаржы жүйесінің негізгі есептесуші құралы болғандықтан ол ұлттық валютаның мына әлемдік резервтік валюталарға шаққандағы бағамының курсының тұрақты болуы ол ұлттық банктің және үкіметтің негізгі міндеттерінің бірі болып табылады қазіргі уақытта өзімізге белгілі мына үлкен әлемде болып жатқан саяси өзгерістер одан кейін украина мен ресейдің арасындағы соғыс қақтығысы одан кейін ресейге салынған сол соған байланысты батыс елдерінің америка құрама салған санкцияларына байланысты үлкен үлкен жаңағы ресейде проблемалар туындап жатыр яғни оның қаржы жүйесі экономика жүйесіне үлкен соққы тиіп жатыр қазір ал біз қазақстан ресеймен еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде ә, жаңағы одкб тмд сияқты әртүрлі одақтық ә, жаңағы ұйымдар негізінде өте тығыз экономикалық жағынан саяси жағынан тығыз араласатын мемлекетпіз біздің қазақстанның ә, экспорттық импорттық операцияларының жартысына жуығы 42 проценті ресейге келеді екен және ресейдің рублінің әлсіреуі ә, де, долларға шаққанда әлемдік резервтік валюталар деп аталатын әлемдегі есептесу валюталары бар олардың ең көшбасшысы американ доллары америка құрама штаттарының доллары одан кейін евро ұлыбританияның фунт стерлингов валютасы швейцарияның Франксы және жапонияның иенасы қазіргі уақытта қытайдың юані да енді әлемдік резервтік валюталар қатарына кірмесе де әлемдегі есептесу көлемі жағынан үлкен валюталардың қатарына кіреді міне осы валюталарға шаққандағы ресей рублінің курсының әлсіреуі қазақстанның теңгесінің әлсіреуіне де алып келді бұрын 420 жүз жиырма теңге төрт теңге болған доллар енді қазір 520 жүз маңайында бұл ары қарай да құлдырауы мүмкін егерде ұлттық банк оған қадамдар қа жасамаса жай қасым жомарт кемелұлы тоқаев оған байланысты валюта нарығын тұрақтандыруға байланысты біраз ұсыныстар айтты ол ұлттық банк тарапынан қазір қабылданып жатқан валюталық интервенция әрине бірақ та бұл валюталық интервенция яғни қазақстан қор биржасы арқылы көп мөлшерде американ долларын 네, басқа мықты жаңа валюталарды сату қазір міне осы он төрт соңғы екі аптаның ішінде он төрт күннің ішінде бір миллиард долларға жуық қаражат сатылып кеткен екен бұлай жалғаса беру мүмкін емес өйткені ол шектеулі біздің алтын валюта қорындағы ұлттық қордағы шетелдік валютаның мөлшері сондықтан ол валюталық интервенцияны ұлттық банк шексіз жүргізе алмайды сондықтан біз басқа жолдарын іздеуіміз керек оның ішінде қасым жомарт кемелұлы тоқаев валюталық транзиттеу әдісін ұсынды валюталық mm -hmm. транзиттеу әдісі деген ол мына ө, шетелге ә, тауар экспорттап шикізат экспорттап валютамен шетел валютасымен пайда табатын мұнай компаниялары басқа да металлургиялық компаниялар яғни қазақстаннан экспортпен айналысатын компаниялар өзінің тапқан валюталық табысының бір бөлігін міндетті түрде қазақстан қор биржасы арқылы сатуға міндеттеу мәжбүрлеу оларды яғни мысалы тапқан табысының мысалы доллармен тапқан табысының жүз процентінің мысалы елу проценті бола ма отыз проценті болад ма қазақстан қор биржасы арқылы оларды сатуды мәжбүрлеп қою керек яғни міндеттеп қою керек сол кезде жаңағы қазақстан қор биржасындағы яғни валютаның курсы қалыптасатын негізгі институтта доллардың көлемі көбейсе онда доллардың теңгеге шаққанда бағамы да тұрақталады енді кәдімгі ол да нарық қой мысалы нарықта мысалы қарапайым базарда мысалы еттің бағасы қай уақытта қымбаттайды егер ет, ет азайып кетсе етті көп әкелсек базарға көп онда еттің бағасы төмендейді не тұрақты тұрақты болып қалады сол сияқты валюта нарығы да тура сондай заңдармен жұмыс істейді егер егерде нарықтағы жаңаы валюта шетел валютасы доллардың мөлшері көп болса сатылатын болса онда оның бағасы тұрақты болады егер доллар жетпей жатса қазір міне қасым жомарт кемелұлы тоқаев кеше ғана жарлық шығарды қазақстаннан он мың доллардан асатын қолма қол шетел валютасын долларды алып шығуға тыйым салынды алтын ресурстарын алып шығуға тыйым салынды оны тек қана біздің қазақстандық кәсіпкерлер қазақстандық азаматтар ғана емес көрші ресейдің азаматтары да көп мөлшерде долларды сатып алып алтынды сатып алып шетелге әкетіп жатыр деген ақпарат бар яғни бұларды валютаны шетелге кеткен емес бізге қазақстанға көп келгені дұрыс сол кезде ғана ол теңге тұрақты өзінің курсын сақтайды ал бұл жаңа мен жоғарыда айтып отырған жаңаы қасым жомарт кемелұлы тоқаевтың айтып кеткен нәрселерінің көбі бұл мына мәселенің осы теңгенің тұрақтылығының мәселесінің себептерімен емес салдарымен күрес болып табылады яғни бұл кәз өрт сөндіруші сияқты қай жерде проблема пайда болды соны шешумен үкімет ұлттық банк жатыр бұлай болмау керек біз бұл мәселеге жүйелі түрде іргелі бір реформалар жасауымыз керек ол яғни ұлттық валютаның пәрменін қамтамасыз ететін ә, екі ақ жолы бар бүкіл мына ақша ә, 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 туралы ақша ә, айналымының заңы деген біз ақша туралы ғылымда қаржы саласында қаржы ғылымында мынандай заң бар ақша екі ақ нәрсемен қамтамасыз етіледі біріншісі алтынмен екіншісі тауар өндірісімен uh -huh. қазіргі уақытта бірде бір әлемде бірде бір мемлекет өзінің ұлттық валютасын алтынмен қамтамасыз ете алмайды толық көлемде ол мысалы жиырмасыншы ғасырдың басында әлем мемлекеттерінің көбі содан бас тартқан ең соңғы болып америка құрама штаттары ең қуатты мемлекет 1971 тоғыз жылы ричард никсон деген президенттердің тұсында ақш долларын алтынмен қамтамасыз етуден бас тартқан өйткені оларда мысалы қарап отырсаң кез келген мемлекетте алтынның табиғаттағы қоры шектеулі алтынды өндіру қымбат ал тауар өндірісі және адамдардың табысы мемлекеттің шығыны жәрдемақы мысалы еңбекақы зейнетақы өсе береді ақшаға деген сұраныс өсе береді яғни ақшаның мөлшері массасы көбейген кезде алтынның да мөлшерін көбейтіп отыруымыз керек алтынның мөлшерін өйтіп көбейту мүмкін емес өйткені табиғатта ол алтынн қоры шектеулі сондықтан ақшаны толығымен алтынмен қамтамасыз ете алмайды бірде бір мемлекет біздің міндетіміз қазақстан республикасының үкіметінің ұлттық банктің міндеті қазіргі басшы биліктің міндеті ол біздің ә, теңгенің тауар өндірісімен қамтамасыз етілу қамтамасыз яғни еліміздегі кәдімгі қарапайым заттар экономикасы дейді азық түліктен бастап киім кешек тұрмыстық техникаға дейін өз елімізде ауыл шаруашылықы өнімдері әсіресе азық түлік ә, қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін өзіміздің елімізде тауар өндірісін мықты жолға қоюымыз керек сол кезде ғана барып мына тауармен қамтама тауар өндірісімен қамтамасыз етілген теңгенің пәрмені мықты болады теңгенің курсы тұрақты болады жәңа инфляция бағаның өсуі девальвация деген теріс құбылыстар Ға жол бермеуге болады тауар өндірісін дамытсақ қана бұл жаңағы мәселенің себебімен күрестің бір түрі яғни мын іргелі жүйелі тәсіл деп аталады жақсы түсінікті енді жолдауда тағы да бір мәселе айтылды ол жергілікті өзін өзі басқару органдары тікелей жаңағ қаржыландыру тетігін енгізілу керек делінді осы бастамалар жүзеге асырылса қандай бір жаңашылдықтар болады өзгерістер болады деп енді бұл жергілікті атқарушы басқару органдарының жергілікті жаңағы өзін өзі басқару органдарының ә, мына өкілеттіліктерін кеңейтеді және олардың қолындағы жаңағы ә.. ә, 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 мысалы сол әрекет ету пәрменін күшейтеді яғни yani, сол жергілікті мысалы жердегі өкілдер аудандық депутаттар бола ма қоғам белсенділері бола ма олар сол жергілікті мысалы ауылдың ауданның бюджетін қарастыруға тікелей араласады және ол қаражаттар мысалы тікелей қаржыландыру деген ол мына нәтижеге бағытталған жүйемен жасалу керек яғни бұрынғыдай мысалы шығынға бағытталған жүйе емес мысалы біз мектеп салу үшін не болмаса ауылда жолды жөндеу үшін басқа бір проблемаларға шығынның мөлшерін есептеп бұрынғы ескі тәсілмен есептемей енді нәтижеге бағытталған тәсілге көшуіміз керек яғни егер де біз мына мысалы аудандық бюджет не ауылдың бюджеті ауданның бюджетінен ауданның бюджеті облыстың бюджетінен облыстың бюджеті бюджетін, республиканың бюджетінен қаражат сұрайтын болса белгілі бір шығындарды жабу үшін ол сол қаражаттарды жұмсау арқылы қандай нәтижеге қол жеткізеді соны нақты көрсету керек енді бұл тәсіл бізде екі мың бесінші жылдан бері ақырын ақырын кіргізіліп жатыр бірақ толық әлі өзінің жаңағы күшіне енген жоқ яғни <див> кез келген ә, жаңағы шығындар мемлекеттің жұмсаған бюджеттен жұмсалған шығындары нәтижеге бағытталу керек яғни бір жерге ақша жұмсадым ма мысалы денсаулық саласына жұмсалды ма онда қанша процентке мысалы туберкулезбен ауыратын не болмаса сәбилер өлімі қанша процентке азайды сол нәтиже нақты нәтижеге бағытталу керек білім беру саласында болатын болса қанша проценті жаңағы балалардың мына балабақшамен қамтылды нақты нәтиже болмаса мектептерде қанша процент бала тегін тамақпен қамтамасыз етілді қанша процент бала жаңағы жоғары оқу орнына түсті деген сияқты нақты нәтижелерге бағытталған қаржыландырулу yani, керек яғни жергілікті өзін өзі басқару деген ол нақты нәтижелерге бағытталған көрсеткіштер арқылы есептелу керек сол кезде ғана сол жергілікті тұрғылықты адамдар оларға бәрі былайша айтқанда көрініп тұрады ғой біз алыста жүрміз олар өз сол тұрғт өзінің тұратын ауылының жағдайын біледі қай жерге не керек екен қай жол жөнделу керек екен қай жерге свет тартылу керек қай жерде мектеп жөнделу керек екен олар бәрін жақсы білет. және yani, тікелей қаржыландыру арқылы яғни yani сол қауым сол жердегі қауымдастық сол ауылдың адамдары ауданның азаматтары бірлесіп шешу керек одан кейін жаңағы мысалы мәслихаттарда үлкен мысалы қазір қасым жомарт кемелұлы тоқаев айтып кетті мәслихаттарда сайлау бір мандатты округтар арқылы сайлау жүзеге асырылса сол жердің белгілі адамдары ғана сол жерге беделі бар сол жерге еңбегі сіңген адамдар ғана сайлануға мүмкіндігі болады қазіргі уақытта енді партиялық тізіммен сайланып жүрген мысалы жасыратын несі бар кейбір адамдарды сол ауылдан сайланған депутатты мысалы бұрынғы нұр отан қазіргі аманат партиясы арқылы сайланған адамды кейбір сол ауылдың адамдары танымайды да сырттан келген адамдар болуы мүмкін сол ауылға келін болып түскен жаңағы адамдар ешкім танымаса да ол ауылға ешқандай еңбегі жоқ жаңа нұр отан партиясының тізімімен өтіп кеткен аудан ол ауданның мәслихатына барып ол ауылдың мүддесін қорғай алмайды ғой ол ауылға жаны ашымайды өйткені ол жердің адамы емес жағдайыніи жағдайын білмейді және жанын да ашымауы мүмкін Ауыл сол жерге қоғамдық белсенділерді кіргізу керек қорықпау керек біз жалпы оппозиция қоғамдық активистер дейміз жаңағы белсенділерден қорықпауымыз керек біз оларды көшеде шулатпай парламентке кіргізуіміз керек жанболат мамай болсын жаңағы арман шораев болсын жаңағы кімдер басқа ел тірегі басқа да өзінің оппозициямын mm -hmm. деп есептеп жүрген адамдарды біртіндеп өз партия құруын жаңа жоғарыда айттық қой қасым жомарт кемелұлы жеңілдетіп партия қу тіркеу тәртібін біртіндеп парламентке мәслихаттарға кіргізуіміз керек тіпті ол партия болмай ақ қойсын жекелеген белсенді азаматтар бар мысалы ауылдарда оларды да сол аудандық мәслихатқа кіргізу керек аудандық маслихатта қазір кімдер отыр әкімнің маңайындағы бизнесмендер отыр олар тек қана өздерінің тендер проблемасын шешіп алады да ә, халықтың жағдайын ойламайды әни ол жерде ә, тек қана бизнесмендер бай ауқатты адамдар емес ә, аудандық қалалық облыстық мәслихаттарда кәдімгі қоғамдық белсенділер отыру керек ғалымдар болу керек журналистер болу керек олардың арасында жаңа қоғам белсенділері болу керек кәдімгі адамдардың метене қоғамның сол жерге жергілікті жерге, жерге жаны ашитын адамдар болу керек сол кезде ғана ол жаңағы мәслихатта үлкен мәселелер шешілетін болады жақсы міне халықты толғандырған мәселелердің бірі иә бұқараның базынасы ол кәдімгі өзіміздің әлеуметтік азық түлік өнімдерінің қымбаттауы яғни баға шарықтап кетті таспандап кетіп жатыр бұл туруда, бұл туралы да президент айтып өтті енді осы бақылаусыз қымбаттауды қайтсек болдырмауға болады бұл енді бағаның қымбаттауы ол біріншіден мына біздің нарық көптеген себептер бар оның бір себебі мысалы нарықтың өте шамадан тыс монополиялану олигополиялану деңгейінің жоғарылығы яғни бізде қазақстанда 162 өте ауқатты адамдар қазақстандағы ең май шелпек жаңағы мықты табыс әкелетін рентабельділігі жоғары табыстылығы жоғары салаларды бақылауда ұстап отыр менің ойымша сол 162 адамның ә, жаңағы ықпалын жаңа қасым жомарт кемелы тоқаев ол туралы да айтып кетті саяси және экономикалық ықпалын азайтуымыз керек есесіне соның есесіне бәсекелестікті күшейтуіміз керек және олардың қарауында мысалы энергетика саласындағы мысалы қазақтелеком не болмаса банк салаларын қарасаңыз үлкен мына табыс әкелетін салалар мұнай газ саласы бұлардың бәрі сол жаңағы біз айтқан жүз алпыс екі олигархиялық топтардың қолында қазақстан байлығының ұлттық байлығының жартысы солардың қолында қалған жартысы 19 тоғыз миллион адамның қолында міне біз осы мәселеден құтылуымыз керек біртіндеп яғни ол демонополизация деолигпоизация яғни олардың ықпалын азайту есесіне бәсекелестік арқылы шағын және орта бизнесті дамыту мен алысқа бармай ақ қояйын мысалы қай саланы алсаңыз да бізде монополия мысалы uh -huh. банк саласын алыңыз халық банкінің монополиясы бүкіл банк активтерінің жартысы халық банктің қолында халық банктің негізгі құрылтайшылары кім екенін бүкіл халық біледі бұрынғы президенттің ортаншы қызы мен ортаншы күйеу баласы иә құлыбаев пен uh -huh. динара назарбаева қай саланы алыңыз кез келген сала энергетика саласын алыңыз мына байланыс саласы телеком міне таяуда кеше ғана ұсталған қайрат сатыбалдымысаы Сонда сондай сондай ықпалды адамдардың қолында ал мысалы бір қарапайым мысал айтайын мысалы сауда саласы қытайдан тауар тасымалдау өндіріс саласын айтпайқ қытайдан тауар тасымалдау бүкіл мына алматы облысы мен шығыс қазақстан облысында әсіресе алматы облысында мына үлкен кеден бекеттерінің барлығы бір екі үш адамның ықпалында тағы да сол семья мүшелері міне онымен қазір күресіп жатыр қазір ішкі істер органдары ұлттық қауіпсіздік комитеті жәңе президенттік тікелей тапсырмасымен президенттің тапсырмасымен болат назарбаев жәңағы шәріпбаев дариға назарбаевалардың ықпалынан шығару үшін ол кеденн жаңағы кеден бекеттерін яғни ол мемлекетке жұмыс істеу керек ә, өткенде қасым жомарт кемелұлы тоқаев айтты ғой қытайдан қазақстанға тауар өткенде арасында кедендік декларацияда көрсетілген қаражаттар қытай жағын мен қазақстанмен салыстырғанда он миллиардқа аз екен бізде азайтып көрсетеді қазақстанда 10 миллиард долларға бір жылдың ішінде азайтып көрсеткен яғни ана жақтан өтеді тауар дұрыстап бәрін төлеп қытайдан бері қарай өткенде ол кедендік баж салықтары төленбей қалады өйткені ықпалды адамдардың фирмалары оның бәрін бақылауда ұстап отыр сол қарапайым мысалы мысал жаңағы тауарлардың қымбаттауын бағаның қымбаттауымен қалай күресуге болады үрімжіде тұра мысалы жүз теңгеге сатылатын кәдімгі аяққа киетін үйге киетін тәпішке дейміз сандал дейміз сол жүз теңге мына астанаға жеткенде мың жарым теңгеге жетді оның он он есе он бес есе баға қосатындар сол жаңғ монополист компаниялар сол монополист компаниялардан біз құтылуымыз керек яғни ол нарықта монополист үш төрт екі үш компания жүрмеу керек 10 он шақты жиырма шақты бәсекелес компаниялар көбею керек бәсекелестік арқылы барып біз жаңағы іі ә, ә, тауарлардың бағасының арзандауына қол жеткізе аламыз бұл бір мәселе екінші мәселе екінші жолы бағаны азайтудың ол жаңа жоғарыда айттым тауар ұлттық тауар өндірісін дамытуымыз керек кез келген ауыл шаруашылық өнімдері болсын азық түлік өнімдері киім кешек бәрін өзіміздің қазақстанда жасауадық отандық өндірісті қарапайым заттар экономикасы деген бағдарлама бар соны нақты жүзеге асыруымыз керек қағаз жүзінде емес нақты іс жүзінде жү және шағын және орта бизнеске көп жағдай туғызуымыз керек яғни оларға тегін жер беру инфрақұрылымын мемлекет есебінен жасап беру ә, жеңілдетілген несиелер субсидиялар дотациялар көбейту керек гранттарды көбейту керек адамдарды жұмыспен қамту үшін мына дамыған елдерде шағын және орта бизнестің жалпы ішкі өнімге қосатын үлесі елу алпыс процентті құрайды бізде жиырма жиырма екі проценттен аспайды бізде өте төмен және ол шағын және орта бизнестің ішінде жай ғана спекуляция жаңағы алып сатарлықпен айналысатын саудамен айналысатындардың қана оларға қолдау керек жоқ өндіріспен ұлттық өндіріспен айналысатындарға қолдау жасау керек яғни нақты тоуар өндіретін нақты қызмет көрсететін ұйымдарға мемлекет тарапынан қолдау жасалу керек жақсы толғат жұмабекұлы бағдарламамызға берілген уақыт аяқталуға жақындап қалды уақытыңызды бөліп студиямызға келіп ашық әңгіме жүргізгеніңізге алғысымызды білдіреміз енді осы сәтті пайдалана отырып жалпы ақмолалықтарға әрптестеріңізге айтар тілегіңіз жылы лебізіңіз болса сөзіңіз аузыңызда жақсы рахмет енді біздің ақмола облысы бұл негізінен аграрлық өңір болып табылады яғни ауыл шаруашылығы қауіпсіздігі ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіру сонымен қатар туризм саласын дамытуға үлкен әлеуеті бар өңір сондықтан ақмола облысының мына қазақстанның жалпы экономикасында қосатын үлесін арттыру ол біздің міндетіміз халықтың міндеті осы жергілікті биліктің міндеті жалпы айтарым енді қасым жомарт кемелұлының бүгінгі ә, жаңағы жолдауы өте бір біздің ойлаған ә, жаңағы күткен армандарымызды жаңағы ә, үміттерімізді ә, ақтағандай болды үлкен ә, бір үмітпен қазір жұмыс бастауымыз керек жаңа қазақстанды біз құруға ә, кірісуіміз керек ол үшін біздің әрқайсымыз өзімізден бастауымыз керек жаңа қасым жомарт кемелұлы тоқаев өзі де айтып кетті ол тек қана жаңағы біреуді сынау біреуді мінеу жаңағы билікті сынай беруге болмай өзіңнен бастау керек әр адам өзінің жаңағы бәсекеге қабілеттілігіне өзінің білім деңгейіне өзінің кәсіптік деңгейін өзінің кәсіпкерлік қабілеттерін жүзеге асыруға тырысу керек әрбір адам өзінің еліме не аламын демей еліме не берем деп жұмыс істеу керек меніңше сол кезде ғана біз қазақстан алға басады ал енді тағы бір айта кететін нәрсе жаңа қазақстанды құрамыз деп жатырмыз бірақ нәрсе жаңағы қасым жомарт кемелұлы тоқаевтың жолдауында айтылмаған нәрсе мен өзім жеке пікірім о жаңа қазақстанды біз ескі кадрлармен құра алмаймыз жаңа қазақстанды жаңа кадрлармен құруымыз керек жаңа мамандар жаңа адамдарды кіргізуіміз керек саясатқа жастарды араластыруымыз керек одан қорқудың керегі жоқ жоғарыда айттым оппозицияны да аздап аздап билік партиясы билей берсін жетпіс сексен процент ала берсін парламентте мәслихатта бірақ аздаған 25 30 процент болсын оппозицияны кіргізуіміз керек жастарды кіргізуміз жаңа адамдар кіру керек министрліктерге әкімшіліктерге мысалы жетпістен сексен жетпістен асып сексенге таяған әкімдер отыр облыстардың олардың бәрін жастарға сол жергілікті жердің адамдарын қою керек мысалы ол мысалы басқа облыстың адамы барып тағайындалады бір облысқа ол ол облысқа жаны ашиды деп ойламаймын мен менің ойымша жаңағы жаңа жоғарыда тоқаев айтып кетті ғой мәслихаттың келісімімен ғана тағайындалады облыс әкімдері деп яғни жергілікті адамдарды тағайындауға тырысу керек мысалы ақмола облысы болса ақмола облысының өзінде туып өскен адам болу керек шығыс қазақстан болса шығыс қазақстанның өзінен шыққан кадрлар болу керек ол мысалы бір миллион екі миллион адамның ішінен неужели бір маман шықпайды яғни біз батыл яғни жаңа қазақстан құру үшін жаңа адамдарды батыл түрде саяси экономикалық қаржылық басқару жүйелеріне батыл түрде кіргізуіміз керек жастарды болашақ программасымен оқып келген жастар көп өзіміздің елімізде білімді жастар көп соларды кіргізу керек қорқатын ештеңке жоқ 30 қырық жастағы жастарды көп мөлшерде билікке тарту керек менің ойымша осы жағынан алдындағы бір сөзінде қасым жомарт кемелұлы тоқаев айтып кетті енді Қадыр тапшылығы бар дейді ол дұрыс емес. онымен келісе алмаймын бізде қадырлар жетеді егерде олар дұрыс жолға тәрбиелеп дұрыс жолға бағыттаса кез келген бізде қазақстанның азаматтары өте қабілетті жастар көп mm -hmm. сондықтан осы жаңа қазақстанды жаңа адамдармен құру керек mm -hmm. жаңа жүйе деген ол адамдардан тұрады м тағаш талғаш Ашыған әңгімеңізге сырлы сұхбатыңызға алғысымызды білдіреміз еңбегіңіз жемісті болсын теміз. ашығын айтайық бағдарламасында сізді тағы да күтеміз рахмет сау болыңыз қадірлі көрермен қауым осы осымен ашығын айтайық хабарының бүгінгі шығарылымы аяқталды эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар